Ал Грекия билігі 24 мамырдан бастап Македония мен арадағы Идомени лагеріндегі босқындарды өзге орындарға көшіре бастайды. Эвакуация 3 күнде аяқталуы тиіс. Мигранттар Эллада еліндегі жер көлемі жағынан екінші қала саналатын Салоникиге қоныс аударады. Жергілікті биліктің айтуынша, мұнда медициналық көмек көрсету және шұғыл қажеттіліктер үшін бар жағдай жасалған. Қазір Идомени лагерінде 10 мыңнан астам босқын тұрып жатыр. Македония тарапы шекарасын жапқаннан кейін олардың бәрі көрші ел аумағына өте алмай әуре сарсанға түсіп жүр.